Манхэттенде жойқын жарылыс болды. Сирияда жасақшылар қайырымдылық көмекті жібермей отыр. Берлиндегі парламент сайлауында Ангела Маркельдің партиясы жеңіліс тапты. Әлем тарихы 100 зат бейнесінде. АКШ-та Эмми жүлдесінің иегерлері анықталды. Сенбі күні кешке қарай Нью-Йорк орталығында жойқын жарылыс орын алды. Оқиға Манхэттеннің батысында Челси ауданында орын алды. Қаза болғандар жоқ. 29 адам жеңіл желпі жарақат алып, ауруханада үйлеріне қайтарылды. Бұл бір жер сілкінісі секілді болды. Қатты дыбыс шықты. Сол мезетте біз жарылыс болғанын аңғардық. Алдын ала мәлімет бойынша ол қоқыс контейнерінің ішінде салынған. Жарылыстан кейін жақын маңдағы үйлердің тұрғындары шұғыл түрде эвакуацияланды. Қазір тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Нью-Йорктің Манхэттен ауданында көшеден күдікті зат табылды. Ол сымдар жалғанған ас пісіретін ыдыс болып шықты. Оны ұялы телефон арқылы жармақ болған. Құрылғы арнайы полигонға жөнелтілген. Негізі тамақты тез әзірлейтін ыдыс 2013 жылы Бостон марафонында жасалған ланкестік әрекет кезінде де қолданылған. Біз сол 11 қыркүйек күні тұрған ауданымызда әлі де тұрамыз. Біз барлығымыздың ол кез есімізде. Бірнеше апта бойы тазалау жұмыстары өтті. Қатты жағымсыз иіс бірнеше апта сақталды. Барлық нысандар біртіндеп жұмысқа кірісе бастады. Сондықтан да менің ойым қазіргі уақытта адамдар енді өз-өздеріне келе бастап, себебі бұл оқиға өткендегіге қарағанда әлдеқайда жеңіл болды. Біз олардың қорқытқандығына қарамастан өмір сүруімізді жалғастырамыз. Мойынсұнбау қажет. Мен өз қаламды сүйемін, сондықтан да бұл жерден кетпеймін. Маған оның көшесінде серуендеген ұнайды. Мен барлығы тәртіп сақшыларының бақылауында екендігіне сенімдімін. Бұл Нью-Йорк. Бұл жерде адамдар жылы шырайлы. Олар далаға шығып не болып жатқанын қарауда. Бізді бүгін көптеген видеокамераларға түсірді. Біз таң қалдық, бірақ ол сіздің жұмысыңыз ғой. Сонымен қатар Нью-Джерси қаласында үш жарылғыш зат табылды. Ол қоқыс жәшігіне салынып 17 қыркүйек күні қайырымдылық шеруінде іске қосылмақ болған. Жапа шеккендер жоқ, оның жанынан тағы бір жарылғыш зат анықталды. Дүйсенбі күні аталмыш зат түнде жарылды. Сирияның қоршауында қалған Алеппо қаласы тұрғындарына екі күннен бері қайырымдылық көмек жетпей жатыр. Себебі оған аймақтағы көтерілісшілердің іс-әрекеті кедергі келтіруде. Сирия армиясының еркін әскері Кастелло күре жолындағы бекіністерінен кетпей осы жолмен қозғалған көліктерді үздіксіз атқылап жүр. Дегенмен халықаралық ұйымдар жексенбіде көмекті жеткізуге қайта тырысты. Жуырда жасақшылар Алеппоның тұрғын аудандарын 26 рет атқылап, үш тұрғын қаза тапқан. Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесі Сирияға жасалған әуе шабуылына қатысты шұғыл отырыс өткізді. Басқосуға Ресей бастамасы түрткі болды. Еске сала кетейік, күні бұрын АКШ бастаған халықаралық коалиция Дейр-эз-Зор қаласындағы әуежай маңына әуеден соққы жасаған еді. Салдарынан Сирия әскерінің 62 жауынгері қаза тауып, тағы 100-ге жуық жараланған. Осы оқиғадан кейін АКШ-тың әскери басшылығы коалиция ұшақтарының шабуылды жаңылысып жасағанын мәлімдеді. Айтуынша, олар Ирак пен Левант лаңкестік тобы бекінген жерлерге оқ жаудырмақ болған. Жалпы 9 қыркүйекте Ресейдің сыртқы істер министрі Сергей Лавров пен АКШ мемлекеттік хатшысы Джон Керри Сириядағы жағдайды тұрақтандыру жоспарын мақұлдаған еді. Онда оқ атпау тәртібін орнатып, гуманитарлық көмек жеткізу және лаңкестермен бірлесе күресу мақсаты көзделген. Ангела Меркельдің миграциялық саясаты өзі басқаратын партияның жолын бөгей бастады. Берлинде өтіп жатқан сайлау осыны анық көрсетеді. Маркель басқаратын партия бұл саяси додада 17,6 дауыс жинаған. Бұл әрине бұрын-соңды тарихта болмаған нәтиже. Соңғы екі аптада Ангела Маркель басшылық ететін Германияның Христиан Демократиялық одағы аймақтық сайлауда екінші рет жолдан тайды. Бұдан Германияны ұзақ уақыт бойы басқарып келген Маркельдің елдегі беделінің соңғы жылдары күрт төмендеуінің аңғаруы қиын емес. Біздің партия үшін бұл көрсеткіш ашып айтар болса көңіл көншітпейді. Біз бұндай көрсеткіштерді күтпеп едік, шыны керек. Бұған үкіметтің көші-қон саласында жүргізілген ашық есік саясаты себеп. Былтырдың өзінде Германия 1 миллионнан астам адам босқынды қабылдады. Ал бұл сайлауда негізгі пікірталас мигранттар мәселесі төңірегінде болып отыр. Біз діттегенімізге жеттік. Біз әлі де қаладағы ең мықты партия болып табыламыз. Біз қатты қуанып отырмыз.
Ал осыдан небәрі 3 жыл бұрын құрылған Германия үшін балама партия алғаш рет Берлин парламентіне кіретін болды. Бұл саяси қозғалыс үкіметтің көші-қон саясатына наразы жұрттың басын біріктірген. Берлиндегі сайлау қорытындысына қарасақ, Ангела Маркель партиясы жергілікті билік коалициясына кірмейтін түрі бар. Жалпы ұлттық сайлауға 1 жыл уақыт қалғанда бұл жағымды жаңалық емес. Енді Маркель канцлер ретіндегі тағын 4-ші мерзімге сақтап қала ала ма, жоқ па, ол жағынан қарағанда үміттен күмән басым. Екі миллион жылдық адам тарихын 100 затпен бейнелеу өр мақсат. Мінекей дәл осындай мақсатта Австралияның Канберра қаласында ұлттық мұражайында ашылған көрме орындап отыр. Тастан жасалған құралдан, саздан жасалған кестелер, күн панельдері мен кредиттік карточкалар қойылған. Бұл жерде адам тарихындағы ең басты жәдігерлер қойылған. Бұл шынымен де біздің тарихымыз, адам өміріндегі 2 миллион жыл ішінде пайда болған эволюциялық заттар. Бұл жәдігерлерді әлем бойынша мықты мұражайлардың бірі Британ мұражайы берді. Бұл жәдігерлердің барлығы дерлік сол Британ мұражайынан әкелінген. Бұл бағалы артефактілерді тасуға кураторлар бірнеше апта бойы жұмыс атқарған. Бұл жәдігерлердің барлығын бір бөлмеге жинау, бұл бір ғажап дүние. Бұл жәдігерлердің әрқайсысы бір қазына. Британ мұражайының сирек шығарылатын Августтың қола басын көрген кезде біздің қандай бақытты екендігімізді сезінеміз. Австралия бұл 100 зат бейнесінде экспозицияның бірінші аялдамасы емес. Соңғы бірнеше жылдар ішінде ол әлем бойынша бірнеше елдерде болды. Оның ішінде Біріккен Араб әмірліктері де бар. Ал бұл Австралияға 100 зат емес, 101 затпен әкелінген. 101-ші болып австралиялықтардың туындысы Wi-Fi қосылып отыр. Бұл көрме 2017 жылдың қаңтар айына дейін жалғасын таппақ. Ақштың Лос-Анджелес қаласында Эмми жүлдесін салтанатты табыстау рәсімі өтті. Ең үздік комедиялық сериал марапатын вице-президент туындысы алса, ал үздік драмалық сериал жүлдесін «Игра престолов» телехикаясы жеңіп алды. Айта кетейік, былтырда дәл осы номинацияда аталған телехикая үздік деп танылған болатын. «Игра престолов» биыл 23 номинация бойынша марапатқа ие болды. Бұған дейін сериал техникалық номинацияда 9 жүлде иеленді. Олардың арасында визуалды эффектілер үшін, сондай-ақ үздік режиссура мен үздік сценарий үшін алған марапаттар бар. Бұл телевидениенің алтын эрасы емес, бұл телевидениенің платина эрасы. Көптеген жақсы материалдар бар, әсерлі шоулар, шыны керек айтуға ұят, бірақ адамдарға енді үйден шықпаса да болады. Үздік драмалық сериал аталымы бойынша жүлдені Game of Zones сериалы жеңіп алды. Бұл туынды осымен 38 жүлдесіне иелік етіп, телесериалдар арасында ең көп жүлде алған фэнтези атанды. Бұл көрерменді алдыңғы сатыға шығарды. Бүгінгі таңда сіз экранда тетікті басып, кез келген нәрсеге қол жеткізе аласыз. Қазіргі таңда продюсерлер, индустрия жұмысшылары ештеңені шешпейді. Барлығы көрерменнің қолында. Олардың саны көп болған сайын материалдың сапасы да жоғарылауда. Айта кеткен жөн, Эмми жүлдесі 1949 жылдан бері табысталып келеді. Сонымен қатар ол Оскар сыйлығының телевизиялық үлгісі ретінде саналады.